Сәлем оқырман. Бүгін болса мисс Қосылайықтың нәтижесі шығып, Ақерке бас жүлдені алған болатын. Көбі әділетсіз деп жатқан көрерменге Альмира ханым өз сөзін айтып кеткені бар, оқып көрейік. Жыры бітті ау. Достар кім не десе де әр қыз өз ұпайымен өз орындарына ие болды. Ал арам ойларыңыз өздеріңізге деді Альмира. Ал сіз қалай ойлайсыз? Құрметті оқырмандар, дәл осылай ұзақ өткен біздің мисс 2025 анықталды. Ақерке қыздарыңыз коронаны көрдіңіз бе, басында тұр. Қыздар құттықтап жатыр. Құттықтаймыз, міндетті түрде құттықтаңыздар. Мен сестрем Камали мисс Мира болады көресіздер. Дейді Зарина. Қуанып жатқаны көп болса, қолдамай жатқаның саны одан да көп секілді. Көбінің ойынша Айгүл болу керек еді дейді. Ал сіз қалай ойлайсыз? Пікірлерді оқысам көбі Ақерке алғаны ол Сержанның арқасында. Бауыржан досы болғасын осындай нәтижеге жетті дегендер де аз емес. Бірінші вице-мисс Айгүл, қалайсыз Айгүл, көңіл күйіңіз бәрі орнында ма? Әрине көңіл күйім бәрі жақсы, орнында. Құттықтаймыз. Қолдаушылар сіздер міндетті түрде құттықтаңыздар. Көңіл күйіңіз түспесін. Көңіл күйіңіз түспесінші. Бәрі дұрыс па? Әрине. Не айтасыз енді? Не айтқанда жалпы қызық болды негізі. Мен бастап қызық болды, өзіме өте бай. Қалайтын қолдаушыларыма ең алдымен қолдаушыларыма рахмет айтамын. Көп себебі қандай жағдай болмаса да Айгүл сіз біз үшін сізді қолдаушылар көп болды. Ұпайларын қарасақ Ақерке 58, Айгүл 55, Айнұр 48 ұпай алғаны бар. Қорытындыларына келсек Ақерке ұпаймен жеңіп тұр. Менде реально өзім қатысып отқандай бір апта бойы бір уайым болды да, прям кім алады екен деген сияқты, каждый раз комментарий оқып деген сияқты, очколарды есептеп. И сөйтіп кеше ішім бір жаман болды да, вдруг ертең басқа қыз алып кетеді деген сияқты. Бірақ сол бір апталық еңбекті ақтады. Мен подругам всегда мисс қой, енді біз үшін болмаса да болатын еді. Үлкен рахмет барлықтарыңызға, қолдаған, дауыс берген, өзі де негізінде жюрилардың даусынан да өте күшті болып алып шықты ғой. Оқырман. Кеше көбінің наразысы сол мисс Қосылайық әділ емес деген болатын. Ақеркенің орнына Айгүл неге болмады деген сұрақтар болды. Ал сіз қалай ойлайсыз, әділ өтті ме сайыс? Өзімнің көз қарасым бойынша әділ өткен көрінеді. Себебі қорытынды шыққанның өзінде Ақеркеде 58 ұпай болса, Айгүл 3 ұпай кем 55 ұпай болды. Ал халықтың таңдауы бойынша енді Айгүл деп ойлаймын. Екі қызда өнерін жақсы көрсетті. Альмира ханымға көбі жазды ма, өзінің пікірінде айта кеткен болатын. Оқып көрейік не жазды екен. Әр байқау әр адамның болмысын ашып береді. Кейде о молодец қандай деп жатсақ кей сәтте қап әттеген-ай болады. Мені қатты күйдіретіні әділ емес деп әр жарыс соңында бар еңбекті кей жандар еш ететіні. Сол жандар келіп бізбен бастан аяқ осы сайыста жүрсеңіздер тап-таза әділ ететініне көздеріңіз жетер еді. Мән бермеуге болар еді дегенмен команданың жұмысын түпке тұрғызыз. Ететіндерге ашуым келеді. Сайыс бойы жинаған ұпайлар соңында қосылады. Жай ғана болды, еш қиындығы жоқ. Егер біз өзіміз шешсек, онда реніштеріңіз орынды болушы еді. Сол себепті біз басымызды тік ұстап сенімді түрде айта аламыз. Бізде әрқашан әр жарыс әділетті түрде өтеді. Ал екінші, үшінші әңгімелер айтылады да, айтылғанда деді Альмира. Ал сіз қалай ойлайсыз? Не айтасыз Ақерке? Өте қуаныштымын, Аллаға шүкір. Енді мені қолдаған жандардың барлығына үлкен рахмет айтамын. Негізі бағана қолдау үшін алғыс айтамын. Адамдардың ішін ұмытып кеттім, редакторларымызды айтамын. Одан кейін осы сыйлықтарды беріп жатқан барлық осы спонсорлар барлығына және өзімнің ерекше жақсы көретін Жәмила деген әпкем бар, сол кісіге үлкен рахмет айтамын. Мен үшін қолдаушы болып, мен үшін көмектесе алғанша көмектескен жан. Сондықтан сол кісіге және өзімнің құрбым бар, бір жылдай араласатын, ол да қатты қолдау көрсеткен болатын. Осы адамдарға үлкен рахмет айтамын. Жалпы редакцияға барлығына, еңбегіме де өзіме де барлығына рахмет айтамын. Өте қуаныштымын. Аллаға шүкір. Көрген шығарсыз, өзіңіз де таныстыру кезеңінде сізге халық ең жоғарғы ұпайды сізге берді. Сол үшін уайымдамаңыз, менде қолдаушы жоқ деп, халық арасында да сіздің де қолдаушыларыңыз өте көп. Солай құттықтап қойыңыздар.